сонымен алтыншы есеп сүрөт мына жерге салып койдум дептерге. Енді берілген оқиға суретте СБЕ бұрышы, СБЕ бұрышы, яғни мына бұрыш АБЕ бұрышынан 87 градусқа кіші. АБЕ бұрышынан, яғни мына үлкен бұрыштан мына біреу кіші бұрыш қанша градусқа кіші екен? 87 градусқа кіші екен, иә? Онда уже ойша білуге болады, мына бұрыш онда 87 градус деп ойлауға болады. Мейлі, ары қарай СБЕ бұрышы қайтадан АБЕ бұрышынан 87 градусқа, ал СБЕ бұрышы АБД бұрышынан 33 градусқа кіші. СБЕ бұрышы АБД, яғни мына бұрыштан 33 градусқа кіші. Түсінікті? Сонда мына бұрышқа 33 градус қосатын болсақ, қай бұрыш шығады екен? Мына бұрыш шығады екен. Яғни АБД бұрышы шығады екен. Есептің сұрағы БСД үш бұрышының бұрыштарын анықтаңыз. БСД үш бұрышының бұрыштарын анықтаңыз дейді. Б, С, Д деген үш бұрыштың бұрыштарын анықтауымыз керек. Енді берілген жазайық. Бірақ ертең балалар бұл есеп сүретімен беріледі. Сүретті мерге көшірудің қажеті жоқ. Түсінікті. Сүретін салмайсыңдар, бірден берілген жазасыңдар, сосын мерге шешім орындайсыңдар. Мен енді ыңғайлы болу үшін берілген мерге жаза берейін. Берілгені. Сонымен берілгені. СБЕ бұрышы АБЕ бұрыштан 87 градусқа кіші болатын болса, онда СБЕ бұрыш СБЕ тең болады. Неге? АБЕ бұрышынан 87 градусқа кіші ғой, сонда бұрыш АБЕ ден 87 градусты азайтсақ, не шығады деген сөз? СБЕ бұрыш шығады деген сөз ғой. Дәл солай, СБЕ бұрышы АБД бұрышынан 33 градусқа кіші болатын болса, онда СБЕ бұрышын табу үшін не істеу керек? АБД бұрышынан АБД бұрышынан АБД бұрышынан 33 градусты азайтуымыз керек. Міне, жаңағы бірінші сөйлемді осы екі өрнекпен жаздық, екі теңдікпен жаздық. Сосын есептің сұрағы не? Табу керек. Табу керек БСД үш бұрышының бұрыштарын. Яғни БСД үш бұрышының бұрыштары не болады? Д бұрышы, яғни Б, Д, С бұрышын. Бұрыш Б, Д, С. Сосын Д, Б, С бұрышын. Д, Б, С бұрышы. Сосын соңғы С, яғни Б, Д, С. А, Б, С, Д бұрышын. Бұрыш Б, С, Д. Осы артауымыз керек. Енді шешуі. Так. Так, сонымен шешуі. Бітеміз болар. Бізге мына үлкен бұрышты табайықшы. Бұл қаншаға тең? Бұны табу үшін, яғни А, Б, Е бұрышын табу үшін. А, Б, Е бұрышын табу үшін есеміз керек. 180 градустан 65 градус азайтуымыз керек. Осы кезде мына бұрыш шықпай ма? Яғни мына бұрыш пен мына бұрыш екеуі сыбайлас емес па? Сонымен бұрыш А, Б, Е тең болады 180 градустан нені азайтамыз? К, Б, А немесе 65 градус азайтамыз сразу. Бірден. Сонда неге тең болады? 70 азайтсақ 115 градусы. 115 градусы. Сонда АБЕ бұрышы 115 градусы екен. Сонда байқаңдаршы балалар, мынау 115 болатын болса, мынау да 115 болатын болса, бұл екеуі сәйкес бұрыштар емес па? Сәйкес бұрыштар тең болса, онда мына түзу мен мына түзу параллель деген сөз ғой. Мейлі, ары қарай. Енді СБЕ бұрышы, мына бұрышты табуға болады ма? СБЕ бұрышын табуға болады ғой. АБЕ белгілі болса уже. Яғни АБЕ-нің орнына 115-ті қоямыз да СБЕ-ні таба саламыз. Сонда бұрыш СБЕ тең болады АБЕ азайтылған 87, яғни 115-тен 87-ті азайтамыз. Так, мына жерде 13, 28 градус. 28. СБЕ бұрышы 28 градус екен. Сонымен мынау 28 градус. АБЕ, АБЕ 115 градус болды. Енді қараңдар балалар. Мына жерде СБЕ АБД-дан 33 градусқа кіші болып тұр ғой. АБД дегеніміз мына бұрыш емес па? Мына бұрыш СБЕ-ден, ойбай, СБЕ осы АБД бұрышынан 33 градусқа кіші болып тұр ғой. Енді қараңдаршы, мына жердегі теңдіктегі СБЕ-нің орнына СБЕ нешеге тең болды? 28 ғой. 28-ді қоя салсақ АБД-ны табуға болады ғой. Сонда 28 градус тең болады бұрыш АБД минус 33 градус. Сосын
Бұрыш абынын табу үшін есеміз керек. Так. Былай болып тұрғы балар. Мысалға абыды теңсіздік белгісінің оң жағында қалды деп өлейік, қая? 28 мм. Мен 33-ті былай көрсетсек, плюс 33 болады ғой. Сол кезде 28 плюс 33 тең абыды болып тұрады ғой. Сол екен орда осы жүретін болсақ, сонда абыды тең 28 плюс 33 градус болады ғой. Түсінік ма? Сонымен неше тең абыды бұрышы? Так, 50-61 градусқа тең. Сонда абыды бұрышы 61 градусқа тең. Мынау бізде қанша градусқа? Опа. Мынау 1 доға, 2 доға болды ғой, онда мынау 3 доға болсын. 28, онда мынау 4 доға бола ма сонда? 4 доға болсын. Бұл қанша болды? 61 градус болды. Енді мынаны табуға болады ғой. Мынау неше градус еді жаңа? 115 градус еді. Мына бұрышы, А, Б, Е бұрышы 115 градус еді. Сол 115-тен мына екеуін азайтып жіберетін болсақ, мына бұрыш шықпай ма? Яғни, жаңа бізге берілген табу керек Д, Б, С бұрыш шықпай ма? Иә? Сонымен бұрыш Д, Б, С тең болады 115 градус азайтылған 61 градус қосылған 28 градус. 61-ге 28 қосатын болсақ 69, 89, 90 деп ойлайық. Қажықта 25-26 градус болады екен. Дыбысы бұрышы 26 градус. Енді қараңдар бар. Мерде А, Б, С деген 3 бұрыш бар. Бұл 3 бұрыштың 2 бұрышы белгілі. Мұна бұрышы 61 мен 26-ны қоссақ қанша болады? 87 градус болады. Мұна бұрышы 180-нен 115 азайтсақ не шығады? 65 градус болады. Мынау 65, мынау 87 градус. Сонда мына ABC 3 бұрышының 2 бұрышы белгілі, 3-ші бұрышын табу үшін 180-нен мына бұрышы мен мына бұрышын азайтпасауымыз керек қой. Түсінді ма? Сонымен кеттік. Ердегі BAD деген бұрышты тауып алайық. Бұрыш BAD тең болады 180 градус азайтылған 115 градус. Иә? 180-нен 115 азайтамыз, сөзі не шығады? 65 градус болады. Ары қарай ABC бұрышын табамыз. Бұрыш ABC тең болады 61 градус қосылған 26 градус, яғни 87 градус болады. Сонымен мынау 87, мынау 65, мына С бұрышын, яғни BCD бұрышын табу үшін не істеуіміз керек? Жалпы 3 бұрыштың ішкі бұрыштарының қосындысы 180 ғой, сол 180-нен мына екеуін азайтуымыз керек қой. Мына бұрыш пен мына бұрышты. Сонымен бұрыш BCD мына бұрыш, иә, тең болады 180 градус азайтылған абысымен бады, иә, абысымен бады, яғни 65 пен 87. 65 пен 87. 65 градус қосылған 87 градус. Так, жақсы аламыз. 65 пен 87 қосатын болса 140-152 градус қой, иә. Сонда 180 градустан азайтамыз 152 градусты. Так, 28 градус. Сонымен мынау 28 градус болды. Енді мына үш бұрышқа келейік, иә, Д, Б, С үш бұрышына келейік. Оның екі бұрышы белгілі, үшінші бұрышын табу үшін не істеуіміз керек? Үшеуінің қосындысы 180 ғой. 180-нен мына екеуін азайтпасамыз керек қой. Сонда соңғы бұрыш БДС, иә, БДС тең болады, иә, Б, Д, С. Мына бұрыш табу үшін мына екеуін азайтпасамыз керек 180-нен, иә. Сонымен бұрыш Д, Б, С тең 180 градус азайтылған 26 қосылған 28 градус. Тең болады. Так, мерде 59 градус бола ма? Жоқ, жоқ, 59 болмайды. Так, 40-54 градус болады. Соның не шығады? Так, 60-126 градус шығады. 126 градус. Сонымен мына бұрыш табылды. 126 градус. Мынау бізде 65 етіне жазып қоя салайық. 65 градус деп. Сонымен есептің жауабы табылды. БДС бұрышы. БДС бұрышы 126 градус. ДБС бұрышы. ДБС бұрышы 26 градус. Сосын БСД бұрышы. БСД бұрышы 28 градус. Үшеуінің қосындысы 180-ді береді. Түсінікті ғой? Сонымен жауабын жазамыз. Жауабы бұрыш БДС
тең БДС 26 градус. Бұрыш ДБС тең ДБС 26 градус. Соңғы бұрыш БСД тең болады 28 градус. Сонымен балалар, назар қойып тыңдағандарыңа рахмет. Сау болыңдар.